Семейде Асыл Мұра облыстық сәндік қолданбалы өнер шеберлерінің облыстық байқау фестивалі өтті. Шара барысында қолөнер шеберлері үздік жұмыстарын қалың көпшілікке таныстырды. Асыл Мұра облыстық сәндік қолданбалы өнер шеберлерінің облыстық байқау фестивалі облыстық мәдениет, тілдерді дамыту және архивсі басқармасының ұйымдастыруымен өткізілді. Байқау барысында әділ қазылар алқасы шеберлердің жұмысын бірнеше бағыт бойынша бағалады. Ағаш өңдеу өнері, киіз басу, тоқыма, былғарыдан жасалған бұйымдар, сән үлгілері, сувенирлер және керамика түрлері бар. Біз енді бірнеше күндер бойы жұмыс істеп жатырмыз. Мына шеберлеріміз үздік шеберлеріміз. Шеберлер көп қой, бірақ үздік шеберлеріміз бүгін біз өздерінің жұмыстарын көрсетіп, конкурсқа, сайысқа сол жұмыстарды байқап, біз қарап, бағалап, бүгінгі нәтижесін шығарамыз. Жюриде бізде мамандар, профессионалдық мамандар қатысып, 5-6 адам, бір адамның шешімі емес, сапасы жоғары, бүгінгі ұлттық нақыштағы және де сұранысы бар заттарды бағалап, бүгін соларды марапаттаймыз. Біреуіне бүгін бірінші, үшінші жүлделі орында. Өңіріміздегі шеберлер жаңа туындыларын ұлттық бұйымдардың ең таңдаулы үлгілерін ұсынды. Сәкен Назарханұлының жұмысы көпті таң қалдырып, үздік деген жоғары бағаға ие болды. Осы өнермен айналысып қалған 35 жылдай болды. Оның ішіндегі ең басты мына қазақтың бес қаруын, қылыш, қалқан, майза, жаңағы садақ, қару-жарақтары, тері бұйымдарынан жасалатын және де ағаш бұйымдарынан жасалатын сүйек пен осы жұмыстарды игеріп келе жатырмыз. Және де бүгін облыстық Асыл Мұра атты бірінші облыстық байқау болып жатыр. Содан осы мына көрмемізді әдейілеп осы неге дайындап алып келдік. Бұл көрмеге басты жұмыс ретінде арнаулы осы фестивальға кісе белуі дәкеп отырмын. Арнаулы әшекейлі тас бұйымдармен жасалған және де күміспен апталып осы белбеуді осы жастарға болашақта үлгі ретінде көру, қандай белдіктің түрлері бар қазақ халқында. Кісе белбеуі дейміз, мысалы ерен белдік деп сол бірнеше түрге бөлініп жатады ғой, соны жастарға түсіндіру осы көрменінде қазақтың бәленбай ғасыр тарихы бар, осы жасалып жатқан жұмыстардың мәнісін түсіріп осы жастарға үлгі ретінде көрсетіп жатырмыз. Байқау кезінде қолөнер шеберлерінің жұмыстары 7 аталым бойынша бағаланды. Көптің көңілінен шыққан шеберлерге алғыс хаттар мен ақшалай сыйлықтар табыс етілді. Бұл қолөнер шеберлеріне деген үлкен қолдау екені анық. Рүстем Қайратұлы, Назерке Мұратқали, Нұрлан Оразалин, Семей телеарнасы.